Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздерге киноа мен авокадо салаты, дәмді әрі пайдалы салат рецептін бөліспекпін. Бұл киноа мен авокадо салаты жеңіл әрі денсаулыққа пайдалы тағам. Киноа, авокадо, қызанақ және қияр қосылған бұл салат тағамдары жеңіл әрі дәмді әрі тез дайындалады. Лимон шырыны мен зәйтүн майы оны ерекше дәмді етеді. Құрамы: 1 кесе киноа, 1 піскен авокадо, 1 қызанақ, 1-2 қияр, 2 ас қасық лимон шырыны, 2 ас қасық зәйтүн майы, тұз және қара бұрыш дәміне қарай. Шөптер, петрушка, кинза қалау бойынша. Дайындау жолы. 1 киноаны дайындау. Киноаны жуып, 1-2 қатынасында су қосып қайнатыңыз. Пісіріп болған соң суытып қойыңыз. 2 көкөністерді дайындау. Авокадоны ашып, тілімдерге кесіңіз. Қызанақты және қиярды ұсақтап тураңыз. 3 салатты жинау. Суыған киноаны ыдысқа салып, үстіне авокадо, қызанақ және қиярды қосыңыз. 4 дәмдеуіштерді қосу. Лимон шырынын, зәйтүн майын, тұз бен бұрышты қосып араластырыңыз. 5 шөптермен безендіру. Салатты петрушка немесе кинзамен безендіріп, салқын күйде ұсыныңыз. Кеңестер. Салаттың үстіне қосымша зәйтүн майы немесе лимон шырынын қосуға болады. Киноа орнына басқа дәнді дақылдар пайдалануға да болады. Қызықты рецепттер мен пайдалы тағамдар үшін біздің арнаға жазылыңыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырыңыз. Сіз қандай салаттар жасауды ұнатасыз? Төменде пікір қалдырып, өз идеяларыңызды бөлісіңіз.